Астана уақыты бойынша сағат 3 тікелей эфирде. Жаңалықтар шығарылымы студияда Жамбыл Зинолда. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Астанадағы Успен кафедралда соборында өткен арнайы рәсімге қатысты. Елбасы жиылғандарды Рождество мерекесімен құттықтап, Қазақстандағы православия тарихы 1860 жылдан бастау алатынын айтты. Содан бері елімізде бұл дін өкілдері тату-тәтті өмір сүріп, игілікті істерге ұйытқы болып келеді, деді президент. Жалпы Рождество жақсылық пен әділдікті, жақын жандарға деген мейірім мен сүйіспеншілікті дәріптейтін мейрам. Сондықтан бұл мереке елімізде мұсылман қауым үшін қастерлі құрбан айт секілді кең ауқымда тойланады. Я поздравляю вас, ваше святейшество. Поздравляю всех прихожан, всех казахстанцев с этим праздником. С этим праздником связано добро, благополучие, когда прощаются старые обиды и люди совершают помощь нуждающимся и возносит молитву к Господу. С первых дней нашей независимости я проводил работу, и благодаря вашей поддержке всех мы живем в дружбе, благополучии, доверии всех конфессий, всех этносов Казахстана. Именно благодаря такому единству мы достигли того, что достигли. Развивалась экономика. По мере возможности мы повышали благосостояние нашего народа. Конечно, еще предстоит еще многое, но да, я не покладая рук день и ночь на это работу. Спасибо, что православные христиане постоянно поддерживали мою деятельность, мою работу. И я это всегда чувствовал все годы независимости. Бог один. Познание, постижение Бога у каждого разное. Мы идем разными путями. Но вечные ценности добра, единства, благополучия, взаимопонимания всегда они едины для всех. Рождество мерекесі елімізде мемлекеттік мереке статусына ие. Сондықтан бүгін Қазақстан халқыда демалады. Діни жоралғылар түнгі сағат 12-де басталды. Ғибадатханаларда шамдар жағылып, келушілер бір-бірін мерекемен құттықтады. Еске салайық, Рождествоны әлемнің жүзден астам мемлекеті атап өтеді. Бұл күнді христиан қауымы шіркеулер мен ғибадатханаларда өткізуге тырысады. Мәскеудегі Христа Спаситель шіркеуінде Рождестволық құлшылығы өту шарасы өтті. Ғибадатханаға дұға етуге қарапайым халықпен бірге танымал саясаткерлер де келді. Патриарх өз сөзінде адамдарды дінге берік әрі сабырлы болуға шақырды. Мерекелік құлшылық Иса пайғамбардың туған жері Вифлеемде де өтіп жатыр. Иорданның батыс жағалауында орналасқан қалаға әлемнің түкпір-түкпірінен жүздеген діншіл адам жиналды. Айта кетейік, Ресей православия шіркеуінен бөлек Рождество мерекесін тағы үш шіркеу тойлап жатыр. Олар Иерусалим, Сербті, Грузин ғибадатханалары мен Греция шіркеулері. Қаңтардың 6-сынан 7-сіне қараған түні қазақстандық православтар Рождество мерекесін қарсалды. Астана және Қазақстан метрополиті Александр Алматыдағы Софийск кафедралды соборында мерекелік салтанатты әрәсім жасады. Қазақстанда 7-ші қаңтар 10 жылдан бері ресми демалыс саналады. Рождество мерекесінде шіркеулерге келгендердің саны 1000-нан асты. Всегда мы говорим о том, что бұл күні көмекке зәру, қиналып жүрген жандарды еске алу қажет. Жақыныңа сыйлық жасап, мерекелік көңіл күй сыйлауда бұл күннің маңызын арттыра түседі. Қаңтардың қытымыр аязынан қорықпайтын солтүстік қазақстандықтар Есіл өзеніне шомылуды әдетке айналдырды. Салауат өмір салтын ұстанатын жандар табиғат аясында таза ауа жұтып, мұздай суға түседі. Қазір шаһарда осындай жолмен денсаулығын шыңдап жүргендердің саны 100-ден асқан. Тақырыпты мұрыждармен бірге мұздай суға шомылған әріптесім Самат Қайырденұлы жалғастырады. Солтүстіктің саршұнақ аязын петропавлдық мұрыждар шыбын шаққан құрлы көрмейді. Олар тіпті минус 30 градуста Есіл өзеніне жиналады. Алдымен ойықты дайындайды, кейін жаттығып суға шомылады. Как вода? Супер, всем здоровья! Кенес Мұқышевтың салауатты өмір салтын ұстанып жүргеніне 2-ші жыл. Спортпен тұрақты түрде айналысады.
Сондаяқ сақылдаған сараязда салқын суға шомылады. Қазір ауру сырқауды мұттым. Бастысы, мұндай қадамға бару үшін әр адам психологиялық тұрғыдан дайын болғанын дұрыс дейді ол. Қарапайым ережелерді сақтап отыру керек. Ол сүңгірдің алдында кішкене разминка жасау, кейбірлері жүгіреді. Содан кейін, судан шыққаннан кейін міндетті түрде жылы шылғау кию керек, құрғақ киім кию керек. Және де ең бастысы, бір 10 минуттай осы жаңа таза ауада тұруға болады. Ол адам ағзасына өте пайдалы. Аязға қарамастан деннің саулығы үшін өзенге ағылатындардың қатары артып келеді. Ер азаматтардан қыз келіншектерде қалысар емес. Мәселен, Юлия Белопухова тастай суда 10 минутқа дейін жүзе алады. Замечательно. Так же, как летом купаемся. Тамаша, қазір жаздағыдай суда жүре берем. Әрине, алғашында қорқыныш болды. Бірақ оны жеңе білу қажет. Барлығы да денсаулық үшін ғой. Клуб Боржай города Петропавловска приветствует всех. Опа! Бүгінгі күні Петропавлда морждардың арнайы орталығы бар. Клуб мүшелері әр демалыс күндері өзен бойында бас қосады. Әрине, менің мұна морждар секілді аптасына 2-3 мәрте келіп суға түспейм. Дегенмен де қателеспесем, осыдан 2 жыл бұрын алғаш рет ойыққа күмпеткенім бар. Шешінген судан тайынбас дейді, сондықтан биыл тағы тәуекелге бел буып отырмын. Олай болса, кеттік. Бай, айбар. Тұршы. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Орал өңірінде де қыс маусымын ерекше жақсы көріп, мұзды суға шомылғанды қалайтын жандар көп. Олардың арасында әйелдер мен жас өспірімдер, жасы 90-ға таяған қариялар да бар. Айта кету керек, Қазақстан алғаш рет спорттың осы түрінен халықаралық жарысқа қатыспақшы. Ресейде өтетін сайыста Ғабдоловтар отбасы ел намысын қорғайды. Толығырақ тілші материалында. Саиды мен Аланның мұндай мұзды суға шомылуы алғаш рет емес. 11 жастағы Аланды атанасы сәби кезінен осы жерге келіп жүр. Қазір ол байдарка мен есуді меңгеру үстінде. Бос уақытында шахмат ойнап, гимнастикамен де шұғылданады. Бәрде менің әпкемнен басталды. Ол сәби шағынан көп ауырғандықтан анамыз осы саябақта суық суға шомылдырып, шынықтыра бастапты. Кейін мені де дүние есігін ашқан күннен бастап осында келді. Олар осылайша біздің денсаулығымыздың мықты болуына өз үлестерін қосты деп ойлаймын. Менің мақсатым байдаркамен жүзу спортынан жоғарғы нәтиже көрсету. Спорттың бұл түрі өте қызықты, әрі барлық бұлшықеттерді дамытуға көмектеседі. Ғабдоловтар отбасы қысқы суда жүзуден Тюменде өткен ашық біріншілікте бақ сынап қайтты. Кореяда өтетін әлем кубогына қатысу келешектегі жоспарлардың бірі. Біз Қазақстанда мүмкін тіпті Орталық Азияда немесе әлемде осы жарысқа қатысуға ынта білдірген бірден бір команда болармыз деп ойлаймын. Менің қызым жүзу бассейнінде жаттығып жүргендіктен осы спорттың қыр-сырын жақсы біледі. Ұлым Аланда баттерфляй әдісімен жүзуден Қазақстан бойынша үздіктер сапында. Біз отбасымызбен бірге жүзудің браш және еркін түрлері бойынша эстафеталық жарысқа қатысқымыз келеді. Шет мемлекетте ел намысын қорғау үшін өз қаражаты есебінен баруға тура келеді. Қыста суда жүзу олимпиадалық спорт түрі болып саналмағандықтан елімізде ешқандай бірлестік жоқ екен. Қысқа суда жүзу спортының арнайы федерациясы жоқ. Бұл еліміздің спорт түрлері тізіліміне енбеген. Және де Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің жаңағы арнайы рұқсаттамасын алмаған, мойындалмаған. Дегенмен біздің мынау жаңағы спортты жақсы көретіндер, әуесқойлар мынау Ресейде өткізіліп тұратын және де басқа да мемлекеттерде өткізілетін халықаралық турнирлерге қатысып тұрады. Егер де қандай да бір федерация осы спортты дамыту үшін жағдай жасайын десе, министрлік қолдауға дайын. Әрқашан сергек болуды қалайтын 50 шақты ерекше жан қаладағы мәдени және демалыс саябағында жиі бас қосып тұрады. Әргіз салауатты өмір салтын насихаттайтын олар өз қатарларының көбейе түскенін қалайды. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Ал оңтүстік Кореяда дәстүрге айналған балық аулау фестивалі басталды. Бұл Азия елдеріне кең тараған қысқа демалыс түрі. Қос Кореяның шектескен тұсында өтіп жатқан шара жайында тілшіміз баяндайды.
Хвачхон ауданында 23 мыңға жуық тұрғын бар. Алайда қыс айларында бұл өлкеде адам саны 1 миллионға дейін жетеді. Төрткіл дүниенің төрт бұрышынан ағылған саяхатшыларды мұнда тау балығы еліктіреді. Жиылған көпшілік өздерін балықшы сезініп, суға қармақ салады. Әлемнің жеті кереметінің біріне баланатын демалыстың бұл түрі алғаш рет осыдан 16 жыл бұрын ұйымдастырылыпты. I'm from Malaysia. Мен Малайзиядан келдім. Біз жақта қыс жылы, қар жоқ. Сондықтан мен сияқты басқа да Азия елдерінің тұрғындары мұнда мұз үстінде демалуға келеді. Фестиваль 23 күнге созылады. Осы уақыт ішінде Хвачхонға 1,5 миллион саяхатшы келеді. Олардың барлығы бірдей олжалы бола бермейді. Сондықтан жыл сайын 200 тоннаға жуық балық өсіріліп, осы мезгілде су қоймасына жіберіледі. Біздің өңір үшін бұл фестиваль өте маңызды. Сондықтан оны тұрғындар асыға күтеді. Шараны өткізу үшін 2 миллион 140 мың доллар жұмсалады. Ал пайда көлемі 89 миллион долларға дейін жетеді. Әр қатысушы үш балықтан артық аулай алмайды. Талап солай. Ал олжасын дәмханаға өткізеді. Аспаз оны әзірлеп, иесіне тартады. Балық фестиваль өтіп жатқан Кореяның бұл аймағында қысқы демалыс түрлерінің барлығы бар. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Кореядан. Батыс Қазақстан облысындағы барлық емдеу нысандарында құжат айналымы толықтай электронды түрде жүргізіледі. Жаңа жүйенің арқасында дәрігерлер қағаз бастылықтан арылып, көп уақытын сырқаттарды сауықтыруға арнайтын болды. Емханаларда ұзын сонар кезек азайып, науқастарды қарауға жұмсалатын уақыт көлемі 15 минуттан жарты сағатқа дейін ұлғайған. Тақырыпты өңірдегі әріптесім сабақтайды. Сусамыр дертіне шалдыққан Наталья Асиновская былтырдан бері дәрігерлердің бақылауында. Емханаға жиі келетіндіктен ұзақ сонар кезектің не екенін жақсы біледі. Алайда емдеуші дәрігерге алдын ала жазылып, электронды кезек тәртібіне көшкелі бәрі өзгерді дейді ол. Знаете, как хорошо, вот я пришла сегодня утром. Өте керемет, бүгін келіп бірден дәрігерге кірдім. Ақ халаттылар аса мейірімді, өз істерін біледі, науқастарға жақсы қарайды. Бізге одан артық ештеңе керек емес. Қант диабеті анықталған науқастар арнайы басқару тобына енгізілген. Дәрігерлер белгілеген емдом және сараптама нәтижелері туралы ақпарат ұялы телефондарына жіберіледі. Олар ағзадағы қант мөлшерін өздері анықтап, дәрігерге қаралу кестесін жасай алады. Өңірдің осы саладағы тағы бір жарқын жетістігі барлық емдеу нысандарында электронды денсаулық төлқұжат жүйесі енгізілді. Бұрында осындай карта ұстап жүрсе, дәл сол картаның барлығы, бүкіл ақпараттың барлығы енді электронды түрде запись, мысалы, дәрігерге келді электронды отчетпен келіп отырды, бүкіл дәрігердің записі, барлық направлениесі барлығын қазметке жазады дәрігер. И сонымен қатар мына қандай да исследование, мысалы, жалпы қан анализі, барлығы флюорографиялық тексерістерге дейін барлығы электронды түрде жіберетін мысалы. Аймақтағы барлық емдеу нысандары бірыңғай ақпараттық бағдарлама бойынша жұмыс істейді. Яғни сырқаттың жедел жәрдем шақыртудан бастап стационарда емделуі, емханаларға қаралу барысы өзінің электронды төлқұжатында тіркеледі. Ал бұрынғы қағаз карталар әзірге архивтерде сақтаулы. Егер емделушілер қажет деп таппаса, келешекте түгел жойылады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Еліміздің кеме қатынасы білікті отандық мамандармен толығады. Ресейдегі Астрахань теңіз және өзен транспорты институтында білім алып жатқан қазақстандық студенттер елге кеме жүргізуші болып оралуды көздеп отыр. Жыл сайын жүздеген түлекке жолдама беретін ресейлік оқу ордасы енді Каспий маңы мемлекеттері үшін халықаралық сұранысқа ие кадрларды даярлауды қолға алды. Бүгінде қашаған кен алаңында су көліктерінің қыр-сырын бастан аяқ жетік білетін білікті мамандар жетіспейді. Ресейдің Астрахан облысындағы теңіз және өзен порттары институтында қазақстандық 138 студент білім алып жатыр. Олар үшін арнайы Қазақстан сыныбы да ашылған. Ақтау және Атырау порттарында жұмыс жасауға осы мамандық керек деп ойлаймын. Біздің Каспий теңіздегі мұнай газ жұмыстарында үлкен өзгерістер болатыр. Сол үшін біздің мамандық өте керек деп ойлаймын.
Енді шетелден бірер ақпар. Ирандағы жер сілкінісінен кейін 75 адам дәрігер көмегіне жүгінді. Иран мен Ирак шекарасында 5.7 магнитудалы жерасты дүмпулер тіркелген еді. Оның тереңдігі 40 шақырымды құраған. Иран төтенше жағдайлар департаментінің айтуынша тұрғындар табиғи апаттан емес байбалам салып үрейлеріне қашудан жарақаттанса керек. Сондай-ақ Индонезияда тағы да жер сілкінісі тіркелді. Оның күші 7 балл шамасында. Зардап шеккендер жайлы әзірге ақпарат жоқ. Осы Индонезиядағы көшкін салдарынан қаза тапқандардың саны 31-ге жетті. Құрбандардың қатарында сәби де бар. Бұған дейін 15 адам қаза тауып, 20 тұрғын із-түзсіз жоғалғаны хабарланған еді. Тағы үш зардап шегуші ауруханада жатыр. Айта кетейік, 31-ші желтоқсан күні батыс Ява елді мекенінде тас араласқан лай көшіп, 30-дан астам тұрғын үйді басып қалды. Ондаған адам қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Оқиға орнында іздестіру-құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Ауа райының қолайсыз мен техниканың жетіспеушілігі құтқарушылардың жұмысын қиындататты. Ауғанстандағы шахтада көшкін жүріп салдарынан 40 адам көз жұмды. Бұл туралы жергілікті Пажвак агенттігі хабарлайды. Қайғылы оқиға жексенбі күні Бадахшан елді мекенінде болған. Тас араласқан балшық алтын өндіретін шахтаны басып қалды. Бақ өкілдерінің хабарлауынша құрбандар саны артуы мүмкін. Себебі зардап шеккен бірнеше кенші ауруханада ауыр халде жатыр. Агенттіктің мәліметінше Ауғанстан президенті Ашраф Гани қаза тапқандардың отбасылары мен жақындарына көңіл айтып, көмек көрсететінін жеткізді. Ақш әскерінің бір бөлігі әзірге Сирияның оңтүстігінде қалады. Бұл туралы NBC Ақ үйге сілтеме жасап мәлімдеді. Телеарнаның хабарлауынша ақ әкімшілігі Сириядан әскерін шығару бойынша әлі нақты уақытты бекітпеген. Соған қарамастан Ақ үйдің пайымдауынша Сириядағы қалған лаңкестердің көзі бірнеше аптада жойылуы тиіс. Сондай-ақ Шам елі аумағынан шығарылған әскерлер Ираққа жіберіледі. Айта кетейік, араб мемлекетінен өз әскерін шығару шешімін Дональд Трамп өткен жылдың соңында қабылдаған еді. Оның айтуынша, америкалық әскерилер Ирак пен Левант лаңкестік ұйымын ойсырата жеңді. Париждегі наразылық шарасы басылар емес. Сара күртешелілер ереуіліне енді әйелдерде қосылды. Жүзден астам нәзік жандылар Бастилия алаңына жиналып Париж көшелерімен жүріп өтті. Сары шарларда қолына ұстаған арулар Марсельезан әндетті. Белсенділердің айтуынша бұл феминистік шеру емес, керісінше сары күртешелілердің талабын билік өкілдеріне мәдениетті әрі бейбіт түрде жеткізу. Айта кетейік, жанармай салығын көтеруге қарсы наразылық шарасы өткен жылдың қараша айында басталған еді. Кейінірек саясатқа көңілі толмайтын өзге де тұрғындар ереуілге қосылды. Нәтижесінде билік халықтың айтқанына көнді, дегенмен ереуілшілер әлі де шеруді тоқтатар емес. Ақыш Сирия аумағында Ирак және Левант лаңкестік ұйымының қайта жандануына жол бермейді. Бұл туралы Израиль президенті Биньямин Нетаньяху мен кездесу кезінде Америка президентінің ұлттық қауіпсіздік бойынша кеңесшісі Джон Болтон мәлімдеді. Саясаткердің айтуынша америкалық әскер Сириядан шығарылғаннан кейінде Израиль мен Вашингтон серіктестігінің қауіпсіздігі сақталуы тиіс. Сондай-ақ тараптар екі жақты ынтымақтастық жайын талқылады. Болтонның пікірінше ақш пен израиль арасындағы қарым-қатынас қарқынды дамып келеді. Нетаньяху өз кезегінде елге жасалып жатқан көмек үшін алғысын жеткізді. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.